Қайырлы күн, құрметті оқушы. Бүгінгі біздің сабағымыздың жаңа тақырыбы мамандық және туынды негізгі зат есімдер туралы сіздермен ақпарат аламыз. Бүгінгі сабаққа қатысты жаңа сөздермен таныс болайық. Жазушы, писатель, аспаз, повар, мұғалім, учитель, балықшы, рыбак, суретші, художник, наубайшы, пекарь, құрылысшы, строитель, сатушы, продавец, әнші, певец, және кітапханашы, библиотекарь. Бүгінгі біздің сабағымызда қолданатын жаңа сөздерді сөздікке жазып, жаттап, қолдануға тырысайық. Жалпы, қызықты ақпараттармен танысатын болса, қазіргі таңда қандай мамандықтар ең табысты мамандықтар екен? Ол бірінші мамандық аниматор, яғни суретке жан бітірушілер, түрлі мультипликаторлар, мультфильмдерге арналған суреттерді салушы 3D аниматорлар екен. Екінші, витражист, көрмедегі және дүкендердегі сарттарды тартымды етіп орналастыра білетін адамдар. Үшінші, декоратор, түрлі мекемелерді ғимараттардың ішін әсемдеуші адамдар және интерьер дизайнері. Үйіміздегі немесе кеңседегі жиһаздарды талғаммен орналастыра білетін адамдарды қазіргі таңдағы табысты мамандық түрлеріне жатқыза аламыз. Ал болашақтың табысты мамандары кім болуы мүмкін? Ол нанодәрігерлер, ағзаның және дененің сыртқы бөлшектерін өндеушілер, ГМО фермерлер, вертикальды фермерлер, виртуалды ұстаздар, климат менеджері, космос кемелерінің жүргізушілері, космос экскурсоводтары, метеорг полицейлер және электрондық қоқыс мамандары болашақтың табысты маман иелері атаналады екен. Төмендегі сұрақтарға жауап беріп көрейік. Сұхбат негізінде Сания балаларды оқытып жүр. Оның мамандығы қандай? Салтанат адамдарды емдеп жүр. Оның мамандығы қандай? Алина тіс емдейді. Оның мамандығы қандай? Нұржан сурет салады. Оның мамандығы қандай? Мира ән айтып жүр. Оның мамандығы қандай? Енді сіздің жауабыңыз бен біздің жауапты салыстырып көрейік. Сания балаларды оқытып жүр. Оның мамандығы мұғалім. Салтанат адамдарды емдеп жүр. Оның мамандығы дәрігер. Алина тіс емдейді. Оның мамандығы тіс дәрігері. Нұржан сурет салады. Оның мамандығы суретші. Мира ән айтады. Оның мамандығы әнші. Яғни, осы сөздердің барлығын бір атаумен біз сіздермен ортақ атау қойып мамандық деп айта аламыз. Енді сіздерге тапсырма суреттерді берілген сөздермен сәйкестендіру қажет. Сөздер бізде инженер, суретші, мұғалім, сазгер деген сөздер. Тапсырманы орындауға 20 секунд уақыт. Жақсы, уақыт аяқталды. Енді бірге талдап көрейік. Бірінші суретте бізде мұғалім көрсетілген екен. Екінші суретте инженер, және үшінші суретте суретші бейнеленген екен. Тапсырманы біз осылайша сәйкестендіре аламыз. Енді жалпы мамандық дегеніміз не? Сол туралы берілген мәтінді мұқият оқып, мәтіндегі тірек сөздерді анықтауымыз қажет. Мәтінді мұқият тыңдаймыз. Қоғам дамуына орай мамандарға деген сұраныс әр қашан өзгеріп отырады. Зерттеушілердің болжамы бойынша жақын болашақта инженерлерге сұраныс көбейеді. Өйткені қазір қоғамда кәсіби техникалық мамандарға, инженер-технологтерге сұраныс көп. Екінші орында IT-технолог, бағдарламашылар, веб-дизайнерлер тұр. Бүгінгі таңда кез келген мекеме мен кәсіпорынның жеке сайттары бар. Веб-дизайнерлер кәсіпорынды сайт арқылы таныстырады.
Болашақта жоғарғы сұранысқа е болатын мамандықтар нанотехнологиямен байланысты болады. Нанотехнология ғылымының барлық саласын қамтиды. Медицина, білім беру, тамақ өнеркәсібі, мәшине жасау, ғарыш технологиясы және тағы да басқа. Бүгінгі таңда биотехнология, электроника мамандары, маркетинг пен сауда менеджерлері, халыққа қызмет көрсету, қаржыгер, заңгер, логист сияқты мамандықтар үлкен сұранысқа ие. Қоғамда аспаз, нан өнімдерінің шебері, тігінші, автомеханик, құрылысшы, сылақшы, ұста, сәулетші, техник-сантехник, медбике сияқты мамандық иелерінің орны бар. Халқымыздың рухани әлеуметін дамытатын мұғалім, оқытушы, дінтанушы мамандықтарының орны бөлек. Мәтінмен таныстық, енді сіздерге тапсырма мәтіндегі тірек сөздерді анықтау. Тірек сөздер дегеніміз мәтін мазмұнынан ақпарат беретін, мәтіннің негізгі ойын анықтайтын сөздер. Тапсырманы орындауға 30 секунд уақыт. Жақсы, уақыт аяқталды. Бұл мәтіндегі тірек сөздер ол мамандық, түрлі мамандықтың түрлері, IT-технолог, бағдарламашы, веб-дизайнер, нанотехнолог, қаржыгер, заңгер деген сияқты сөздер және сұранысқа ие деген тірек сөздерді біз бұл мәтіннің тірек сөздеріне жатқыза аламыз. Есте сақтайтын мәселе, сонымен қатар бүгінгі сабақтың грамматикалық тақырыбы ол зат есім, зат есімнің негізгі және туынды түрі. Зат есім дегеніміз заттың, құбылыстың атауын білдіріп, заттың атын білдіретін сөздер. Зат есім дегеніміз кім, кімдер, не, нелер деген сұрақтарға жауап береді. Кім – ана, кім – ақын, кім – әке. Не ауыл, не қағаз, не үстел, не қалам деген сияқты, я? Ал кімдер, яғни көптік жалғау арқылы, балалар, адамдар, құрылысшылар деген сияқты, немесе нелер, журналдар, көгершіндер, орындықтар, қаламдар деп айтсақ болады, я? Және зат есім құрамына қарай екіге бөлінеді екен, ол негізгі зат есім және туынды зат есім. Негізгі зат есім дегеніміз бір ғана түбірден болатын сөзді біз айтамыз. Яғни ол ыдыс, кілем, аяқ, кітап деген сияқты. Я? Ал түбір сөзге жұрнақ жалғану арқылы жасалған зат есімді біз туынды зат есім деп айтамыз. Мысалы, жұмыс сөзіне кер жалғауын жалғасақ, бізде сөздің мағынасы да өзгереді, жаңа сөз түрленеді және біз қосымша жалғап тұрмыз. Я? Мысалы, жұмыс – жұмыскер, ойын, ойыншық, күй және күйші деп. Енді сіздерге осы берілген ақпарат бойынша тапсырма, ш-ш жұрнақтарын көмегімен біз негізгі сөздерді туынды сөздерге айналдыруымыз қажет. Бұл жерде зерттеу, жазу, кен, теңіз, балта, мүсін, жылқы, сәулет, аң, қобыз, тіл, ел, есеп, орман сөздері берілген. Осы сөздерге біз дұрыс ш-ш жұрнағын жалғап, туынды зат есім жасау керекпіз. Тапсырманы орындауға 40 секунд уақыт. Жақсы, бізде уақыт аяқталды. Енді тапсырманы біз сіздермен тексеріп көрейік. Ш-ш қосымшасын біз дыбысталуына қарай, сөздің құрамындағы дауысты дыбыстың жуан жіңішкелігіне қарай дұрыс жалғадық па? Бірінші зерттеу сөзі, зерттеуші.
жазушы, кенші, теңізші, балташы, мүсінші, жылқышы, сәулетші, аңшы, қобызшы, тілші, елші, есепші, орманшы. Егер негізгі түбірдегі сөз бізде жіңішке дауысты дыбыстан тұрса, оған жалғанатын қосымша да, яғни жұрнақта жіңішке дауыстыдан тұру керек. Егер негізгі түбірдегі дауысты дыбыс жуан болса, оған жалғанатын қосымшаның дауысты дыбысы да жуан болу керек. Яғни біз тапсырманы осы ретпен орындаймыз. Жалпы енді үйге тапсырма сіздерге туынды зат есімдерді қатыстырып, бүгінгі біздің өткен сабағымыздың тақырыбына байланысты біз мамандық туралы өттік, иә? Қазіргі таңда қандай мамандықтар сұранысқа ие, болашақта қандай мамандықтар сұранысқа ие болуы мүмкін. Сонымен қатар мәтінмен жұмыс жасадық, мәтіндегі тірек сөздерді анықтадық. Сонымен қатар зат есім дегеніміз не? Зат есімнің туынды және негізгі түрлеріне, яғни құрамына қарай бөлінісіне тоқталып, ақпарат алып, сол бойынша негізгі зат есімдерді туынды зат есімдерге түрлендірдік, иә? Енді сіздерге үйге тапсырма, туынды зат есімдерді қатыстырып, кім боламын деген тақырыпта шағын шығарма жазу керек. Сөз саны шектеусіз. Бүгінгі сабақ аяқталды. Сабаққа қатысқандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.